Кеуде клеткасының ауырсынуының диагностикасы. Кеуде клеткасының ауырсыну түрі мен қарқындылығы бойынша әртүрлі болуы мүмкін. Бұл қолға, жауырынға немесе бұғанаға, жүрекке, қабырғаға таралады. Ауырсынудың себебі іш қуысы мүшелерінің аурулары, өкпедегі патологиялық процестер, кеуде қуысының мүшелері, жүйке бұлшық жүйесі, жүректің зақымдалуы болуы мүмкін. Кеудедегі ауырсыну асқазанның бұзылуы немесе әдеттен тыс күшті эмоциялар сияқты себептерден де туындайды. Кеудедегі ауырсынудың ауыр себептеріне кеуде немесе омыртқа сколиозы, омыртқалардың қисаюы көрші мүшелерге қысым жасайды және орнын ығыстырады. Омыртқааралық грыжалар мен протрузиялар, кеуде омыртқасының остеохондрозы, миокард инфарктісі, стенокардия, тахикардия, пневмония және туберкулез жатады. Кеудедегі ауырсынудың себебі физикалық белсенділіктің жоғарылауы мен жарақаттан да болуы мүмкін. Бұл кезде бұлшықеттер мен жұмсақ тіндердің шамадан тыс созылуы спорттық жарақаттарға келеді. Әйелдерде ауырсынудың себебі жыныстық жетілу, етеккір циклі және жүктілік кезінде гормоналды ауытқулар болуы мүмкін. Оларға мастит, бездердің абсцесі, қатерсіз және қатерлі ісіктер және әртүрлі препараттарды қабылдау, гормоналды препараттар, антидепрессанттар, контрацептивтер жатады. Бұл себептерді анықтау үшін дәрігерге жүгіну қажет. Кеуде клеткасының ауырсыну пайда болса, жергілікті жеріңіздегі жалпы тәжірибелік дәрігермен кеңесу керек. Диагнозды дәл анықтау үшін дәрігер тірек қимыл аппараты мен ішкі ағзаларды тексеру үшін зерттеу тағайындайды. Олар лабораториялық және аспаптық зерттеулерден тұрады. Кеудедегі ауырсынудың себебін анықтау үшін науқас зертханалық диагностикаға жіберіледі. ЭКГ – ол сол жақтағы ауырсынудың жүрек этиологиясын жоққа шығаруға немесе растауға көмектеседі. Миокардтың ишемиясы ЭКГ-да кешендердің кеңеюі және деформациясы СТ сегментінің жоғарылауы арқылы расталуы мүмкін. Холтер мониторингі аритмияны растауға немесе жоққа шығаруға көмектеседі. Ауырсыну сол жақта болған кезде ультрадыбыстық зерттеу қажет. Ультрадыбыстық зерттеу жүрек бұлшықетінің жиырылу қызметін, шығару фракциясын және жүрек клапандарының деструктивті зақымдану белгілерін көрсетеді. Рентген сәулелері өкпедегі ошақты процестердің, кеңістікті алып жатқан түзілістердің және көкірек аралықты қарайды. Әйелдерге қосымша маммография тағайындалуы мүмкін. Маммография арқылы сүт безіндегі өзгерістерді көре аламыз. Асқазан ішек жолдарының жалпы рентгенографиясы арқылы диафрагмалық грыжа мен асқазан ойық жара ауруларын анықтау мен теріске шығару үшін тағайындалады. Эндоскопиялық әдістер кеуде клеткасының ауырсынуын, будыратын өңештің зақымдалуын диагностикалау үшін қолданылады. Жалпы және биохимиялық қан анализі қабынудың, бауыр мен өт шығару жүйесінің патологиясының белгілерін көрсетеді. Алдын алу шаралары. Кеудедегі ауырсынудың алдын алу өте қарапайым. Сізге күн сайын жаттығулар жасау арқылы көбірек жүру және денені қыздырмай спортпен айналыспау керек. Сіздің салмағыңыз бен тамақтануыңызды бақылау қажет. Ағзадағы минералдар мен витаминдердің жеткілікті мөлшерін сақтау иммундық жүйені нығайтады және көптеген аурулардан сақтануға көмектеседі. Дәрігерлердің жыл сайынғы скринингтік тексерулерінен өту арқылы аурудың алдын алуға және аурудың бастапқы кезеңдерін анықтауға көмектеседі. Құрметті достар, видео ұнаған болса лайк басып коммент қалдырыңыз. Каналға тіркелмеген болсаңыз тіркелуіңізді сұраймын. Мені қолдағаныңызға мың алғыс.